И сәлем, достар, сендермен Шейн арнасы. Және де бүгін мен сендерге ютуберлер типтері деген видео дайындадым. Және де видео басталмас бұрын, егер де осының жалғасын көргілерің келсе, 5 лайк жинап тастаңдар. Және де видео басталмай тұрып, кішігірім реклама. Және де видео басталмастан бұрын мен Абылмен екеуміздің өзіміздің создавать еткен группамызды рекламировать етіп жіберейін. Біз бұл осы группада біз осындай керемет превьюға арналған фигуралар, фондар, мынандай вырезкалар, мемдар, әйтеуір осындай керемет керемет превьюға арналған заттарды салатын боламыз. Егер де сендер де осыған қызықсаңдар, егер де керемет превью, сондай аватарка, шапка жасағыларың келсе, осы группаға тіркеліңдер. Және де біз видеоға кеттік. Және де екінші пиарға, екінші рекламаға көшейін. Мен екінші рекламада прайс-лист, өзімнің прайс-листімді ұсынамын. Осы прайс-листте сендер пиар, аватарка, шапка, превью, мынандай екінші керемет аватарка жасата аласыңдар. Бұндайларды почти көбісі жасай алмайды. Егер де менің бұрынғы туториалдарымды көрмесеңдер, егер де сол туториалдарды қайталамасаңдар, осы прайс-листке менің ВК-ма жазып, заказ берулеріңе болады. Егер де осы прайс-листке қызықсаңдар, менің ВК-ма жазып, менің ВК-ма жазасыңдар. Ол ВК-да прайс-листте барлығы да әйтеуір описанияда болады. Сонымен біз видеоға кеттік. Және де Уилл Уэст деген каналға жазылып кетіңдер. Бұнда әлі бір подписчик және де бір ақ видео. Бұл уәде еткен, әйтеуір көптеген тағы да ойындардан, Майнкрафт сондай ойындардан не летсплей түсіруге уәде еткен. Және де комментарий, осы бір видеоның комментариясына мен Шейннан келдім деп жазып кетсеңдер, өте керемет болатын еді. Сонымен біз видеоға кеттік. Идеясы жоқ бір бала. Не түсірсем болады екен? Сұрақ жауап түсірейін ба, әлде челлендж түсірейін ба, әлде мүлде лайфхак түсірейін ба? Кет, мен каналымды удалить етемін. Өте тупой бір бала. Барлығына сәлем, достар! Бүгін біз томат жейтін боламыз. Міне, томат, мінекей, әдемі томат. Сонымен кеттік. Мы представляем самого тупого человека в нашем свете. Ютуберский карьерасын енді бастап жүрген бала. Барлығына сәлем, достар! Сендермен Шайн. Бұл менің ең алғаш видеоблогым, иә. Бұл менің алғаш видеоблогым. Осыған лайк басып, комментарий жазып кетіңдер, лайк басыңдар. Міне, мынадай болып тұрады. Сонымен сендермен болған Шайн. Барлығыңа сау. Реклама жасап, барлығының жынына тиетін бала. Барлығына сәлем, достар! Сендермен Шейн. Осы видео басталмастан бұрын сендерге One Win деген сайтты ұсынамын және де Runbox сайтын ұсынамын. Сендер ол жерде көп ақша табасыңдар және де посылка келесіңдер. Короче, түсініксіз бір бәле. Мен оған жазылған жоқпын және де ол өтірік, мен жазылмаймын, сендер жазыласыңдар. Және де Will West деген каналды ұсынамын және де Crazy Нурик деген каналды ұсынамын. Сонымен сендермен болған Шейн. Барлығына сау. Видео шығаруға ерінетін бір бала. Мәссаған, менің каналымда видео шықпай кетті ғой. Жа, ертең түсіре саламын. Келесі күні. Мәссаған, бүгін видео түсіру керек екен ғой. Жа, ертең түсіре саламын. Тағы да бір күн өткеннен кейін. Мәссаған, бүгін точно видео шығару керек. Әйтпесе подписчиктерім сағынып қалатын шығар. Тағы да бір күннен кейін. Мәссаған, бүгін видео түсіру керек екен ғой. Кетші, құрсыншы, мен удалить етемін каналымды. Тез ренжіп қалатын бала. О, мен видео түсіріп біттім. Енді комментариясын оқиық. Тупой отписка, удалить ет каналыңды. Кетші, құрсын, мен удалить етемін каналымды. Бұлай позор болғанша. Өте көп қателесе беретін адам. Барлығыңа сәлем, достар! Барлығыңа сәлем, барлығыңа сәлем, достар! Сендермен Шен. Бүгін біз Е, сценарий қайда, е? Мен шатасып жатырмын, мә. Water Bottle Flip Challenge ойнайтын боламыз. Сонымен кеттік. Сонымен, сендермен болған Шайн. Егер де сендерге осы видео ұнаса, лайк басып, менің арнама жазылып, комментарий жазып кет осы видео қалай шыққанын. Егер де осы видеоны барлық достарыңа таратыңдар. Сонымен, сендермен болған Шайн. Барлығыңа сау. Now watch me whip. Kill it. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do Now watch it? me whip. Kill it. Watch me nae nae.